Батыс Қазақстан облысында коронавирус жұқтырғандардың 57,1% Орал қаласынан анықталып отыр. Бұл туралы облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалық етуімен өткен коронавирусқа қарсы күрес жөніндегі жедел штаб отырысында айтылды. Сонымен қатар, отырыста санитарлық-эпидемиологиялық жағдай, індетке қарсы вакцинациялаудың жүргізілуі мен мониторингтік топтардың жұмысы талқыланды. Жиында Батыс Қазақстан облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Нұрлыбек Мұстайып пен облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Арман Қалибеков қызыл аймаққа кірген өңірдегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталды. Қалибековтың сөзіне қарағанда, осы кезге дейін 13878 адам коронавирус жұқтырса, соның 7938-і немесе 57,1% Орал қаласының үлесіне тиеді. Медицинские работники находились в ординаторской. Биыл ковидтен 50 адам қайтса, соның ішінде 28-і қаңтарда, 15-і ақпанда, 7-і наурызда өмірден озды. Олардың 27-сі немесе 53% әйелдер, 23 адам немесе 46% ер адамдар. 38-і қалада, 12-сі аудандарда тұрған. Қайтқандардың 34% 80-нен асқандар. 28% 40-65 жас. 24% 65-80 жас аралығындағылар. 95%-нің созылмалы сырқаттары болса, соның ішінде 77% жүрек қан тамырлары ауруларына, 12,5% қант диабетіне шалдыққандар. Қала әкімі Абат Шыныбеков шаһар бойынша 22 мониторинг топ жүргізген тексеріс кезінде наурыз айы басталғалы кафелер мен мейрамханаларда 11 бұзушылық факті тіркелген атап өтті. Қазір дәмхана мейрамханалар сағат түнгі 12-ге дейін жұмыс жасауда. Мониторинг топтар бақылау шараларын жалғастыра береді, десе де өңір қызыл аймаққа енгенін ескере отырып, Абат Шыныбеков қоғамдық тамақтану нысандарының жұмыс уақытын 22:00-ге дейін қысқартуды ұсынды. Облыс басшысы Есқалиев мектептерде, сондай-ақ автобустарда, қоғамдық тамақтану орындарында санитарлық талаптардың сақталуын бақылауды күшейтіп, қажет болған жағдайда карантиндік шараларды қатаңдату керектігін атап өтті. Халық арасында вакцина туралы дұрыс пікір қалыптастыру үшін ақпараттық түсіндірме жұмыстары күшейтілуі керек. Қоғамдық көліктерде санитарлық талаптардың сақталмауы бойынша жұртшылық тарапынан көп ескертулер түсуде. Жүргізушілер мен кондукторлар жолаушыларды маскасыз мінгізбеуі керек. Күн сайын қоғамдық көліктерде мониторинг жүргізілсін және есебі берілсін. Мониторинг нәтижелеріне сүйене отырып, автобус паркінің иелеріне талаптарға сәйкес келетіндерге оларды субсидия мен қолдау туралы шешім жасалуы керек. Егер санитарлық талаптарды сақтамаса, алмайтын болса, субсидия бойынша бөлек шешімді қарауымыз керек. Сондай-ақ облыс басшысы Наурыз мейрамына орай мерекелік шараларды онлайн түрде ұйымдастыруды тапсырды. Карантиндік талаптарға байланысты нақты шешім бейсенбі 18 наурыз күні шығарылмақ. Егер эпидемиялық ахуалдың қолайсыз көрсеткіші оңалмаса, шектеу шаралары қатаңдатылады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.